Инновациялық жобалардың жаһандық бағдарламасы. Әртүрлі елдердің климаттық дағдарысты шешу үшін инновациялық идеяларды белсенді әзірлеуге деген қуатталған талпынысы. GCIP Қазақстанға 2023 жылы келді. Оның орындаушысы Қазақстан Республикасы Экология және табиғи ресурстар министрлігінің халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығы болды. Республика үкіметі азаматтар мен олардың салауатты болашағы үшін экологиялық проблемаларды тезірек және тиімді шешуге мүдделі. Жоба жұмысының тиімділігі үш тұғырға негізделген: акселератор, экожүйе, үйлестіру. Тәжірибе көрсеткендей, керемет революциялық идеялар көбінесе шағын және орта бизнестің осал ортасында туады. Акселератор мұндай стартаптарды қолдаудың пысықталған тәсілі және қоңыр экономикадан жасыл технологияға көшу жағдайында экономикаға әсер етудің тиімді тетігі. Акселератор GCIP дал нам самое главное знание, понимание, как можно наши идеи лучше коммерциализировать. Верим, что наша страна такими инвестициями и программами сможет достичь новых высот и вершин. Экожүйе бұл жасыл стартаптардың өсуіне жағдай жасауға арналған технологиялық, ақпараттық және қаржылық ресурстардың жиынтығы. Ол кәсіпкерлікпен таза технологиялар инновациясын нығайтады және біріктіреді, сондай-ақ барлық қатысушылардың өзара әрекеттесуі мен ынтымақтастығы үшін қолайлы жағдай жасайды. Бағдарлама субъектілері бұл ғалымдар мен кәсіпкерлер, шенеуніктер мен қоғам қайраткерлері, жеке тұлғалар мен ұйымдар. Егер олардың барлық әрекеттері мен күшінде келісушілік болмаса, нәтиже мардымсыз болуы мүмкін. Сондықтан үйлестіру ұйым қызметінің негізі бағыты болып табылады. GCIP табиғаттағы оң өзгерістерге ұмтылатын бүкіл планетаның ойшылдарын біріктіреді. Біз жаһандық мәселелерді шешуге мүдделіміз. Жарқын болашақ құру үшін бізге қосылыңыз.